Келдің ба, қалың қалай? Қалайсың. Боқ балдың ба? Қазір кішкене күте тұр. Бүгінгі күн ауыр болды. Клиенттің талабын орында болмаймыз. Айтпа, өздері ақша берген құрлы әбден мазаны алып кетті. Алло, балам, қалың қалай? Демалысың бітті ме? Біткен жоқ, мам. Досым лагерден кеткелі жатыр. Алып қалайықшы. Ақшасын төлесе, осында қалдырады екен. Қызықсың. Одан басқа жұмыс жоқ па? Біресе ақшаң таусылады, біресе досың кетеді, кетсе кете берсін. Мама, Ерназ лагерде қалмаса, мен де қалмаймын. Ермек, ерікпеші, біреудің баласына төлейтін ақшам жоқ. Жалғыз бала деп еркелеткен сен, қараш тілді алмайды. Не деп жатыр? Досы ауылға кеткелі жатыр екен, соған ақша төлеп алып қалыңдар дейді. Мама, мен бұл жерге ешқашан келмейтін шығармын деп ойлағам. Тіпті сенбейтінмін. Көрдің бе, балам, сабағыңды жақсы оқысаң, тәртіпті болсаң, армандар орындалады. Мама, ақшаны таусылып қалған жоқ па? Жоқ, балам. Алаңдама, ақша табылады. Ең бастысы, демалысыңды көңілді өткізіп отырсын. Жарай ма? А, ұмыт барады екен. Мынау саған, Ерназ. Кереңіне жаратарсың. Кеш болмай тұрып, мен үйге қайтайын. Жарай ма? Автобусқа кешіп қалармын. Ал ботам, жақсылап демал. Мені көп ойламаңыз, я? Айтпесе ауырып қаласыз. Жарайды, балам. Уайымдама. Сәлеметсіздер ме? Сіздер Нарыл Ерназдың анасысыз ба? Иә. Сіздерді іздеп жүрген. Сіз қайта беріңіз, алаңдамаңыз. Жақсы, сәттілік тілеймін. Бір аптадан соң келем, балам. Жақсылап тұрып демал. Сау бол. Сау болыңыз. Ау, жүре ғой. Сен бала, әбден шаршаттым. Күн ұзаққа жылағаныңда жетер. Айттым, бітті, өш өрде қаласың. Әке, неге мен тыңдамайсыз? Мен мұнда қалмаймын. Мен сыныптастарым Дубайға, Стамбулға кетіп жатыр. Ал мен болсам қайдағы бір лагердемін. Мама, айтшы, қалмаймын. Ермек, әкең айтты, бітті. Жұрттың балалары осындай жерге жете алмай армандап жүр. Ал сен бар болсаң, барды бағаламайсың. Алло, Гүлнар ханым. Кеңседесіз бе? Біз келдік, қаз барамыз. Жүр. Жүр. Осыдан жылайтын болсаң көресің, менен жақсылық күтпе. Лагерде жүрген сыныптастар месе күлетін шығар. Солай деңіз. Баланың әдет емес пе? Бірек үш күннен кейін үйрен өк кетеді. Үш қыздан кейін көрген қуанышым ғой. Жалғызыл деп шектен сиыр келеді жүрген өзіме добал жоқ. Жоқшылықты көп көргеннен кейін бе, баланың таршылық көргенін қаламайсың. Жағдайын жасасаң осы, басыңа әңгір таяқ ойнап шыға келеді. Өгек деген осы бала ертең мені бағар ма екен? Қайдан бір шүйке бастың соңынан кететін шығар. О, не дегеніңіз, Ереке? Бұл батыр ертең бизнесіңізді жалғастырады. Рахмет. Көңіліңізге рахмет. Сізге балаға көз құрыңыз, сала жүріңіз. Ереке, мұныңыз не? Бұл балалар лагері, періштелер мекенін пенделік пелмен ластамайықшы. Кешіріңіз. Түсіндім. Ал, батырым, біздің лагерге қош келдің. Ей, оқымызды бұлай төре, бұл менің орным. Балалар, тыңдаңыздар, менің атым Назерке. Мен осы топтың ұйымдастырушы ұстазымын. Ауысым барысында сіздермен бірге боламын. Ал енді сіздермен танысу үшін ойын ойнасақ деймін. Келістік пе? Иә.
мұқият болыңыздар. Бір-бірлеріңіздің аттарыңызды есте сақтауға тырысыңыздар. Қазір мен сіздердің аты жөндеріңізді атаймын. Сіздер кілем заңы бойынша менің алдыма тізіліп отыра аласыздар. Келістік қой? Иә. Yeah. Ендеше бастайық. Ернарлы Ермек. Мен апай. Отыра ғой. Ернарлы Ерназ. Оқымысты бергенімді. Муфтахова Алима. Мен апай. Сен апайсың ба? Саған айтқан жоқпын. Өзінше болмаш. Тынышталамыз. Сапарбек Каусар. Мына демалыс қашан бітер екен? Балалар сақ болыңдар, бір-бірлеріңді итермеңдер. Жақсы. Бекер келдім. Болды енді. Жүр, одан да теннис ойнайық. Немен, компьютермен бе? Жоқ, кәдімгі үстел теннисі. Мен оны ойнай алмаймын. Іштеп бит, өзім үйретем. Жарайды, онда мен киімімді ауыстырайын. Сен теннис залына бара бер оқымысты. Жақсы. Ермек, әр адам екрет соқсысайды. Мынау сен аланын көрдің бе? Жай соқ, ракеткан дұрстапсыда осылай. Ерназ, компьютерге қарағанда қиын екен, я? Осын бәрін қайдан үйрендің? Мектептегі ағайым үйреткен. Оқымысты, бүгінгі көмегіне рахмет. Несіне рахмет айтасың? Мен орында басқа адам болса да осылай жасар еді. Сен мен дос болғым келеді. Мен де. Ермекке хабарластың ба? Что тұрқын болды? Тамтанаш. Тәрбиесімен хабарластым. Барлығы жақсы дейді. Ерназ деген бір баламен достас болған көрінеді өзі. Жақсы болған екен. Айтпақшы, мен осы апта Қытайға кетем. Жексенбіге дейін тапсырыстың бәрін бітіру керек. Жақсы жан. Өзің сөйлеш. Ермекке. Алло, балам, амансың ба? Әке, мен неге іздемейсіздер? Жаңа ғана хабарласайық деп жатқанбыз. Мама қайда? Маған ақша керек. Жақсы балам. Түстен кейін жіберем. Қазір емес. Өзің лагерге үйрендің ба, алып кетейік па? Жоқ, маған ұнады. Осында қалам. Айтпақшы, Ерназ деген досым сәлем айтып жатыр. Жақсы, жақсы. Мен жұмыс істеймін. Аман бол балам. Тыныштық па? Барлығы жақсы ма? Осы баланы асыраймыз деп жүріп қартайтын шығармыз. Ақша жіберу керек. Ақша? Түсінбедім. Ақшаның бәрін қайда жіберіп жатыр? Жақында ғана берген мен оған ақшаны. Көп сөйлемей жібер деген соң жіберсеңші. Телефонды кімнен жасырып жатырсың? Білесің ғой, тәрбиешілер көріп қойса ұрсады. Адамды алдауға болмайды, бәріміз істейміз. Сондықтан мен сенің әрекетіңді құптамаймын. Жарайды, енді олай істемеймін. Осы не кітабыңды оқи бересің, көзің ауырады ғой. Оқу керек. Мен анамды қуантқым келеді. Ал екен қайда?
Акенді көрген жоқпын. Анамның айтуынша ертеректе қайтыс болған. Тіпті суреті де сақталмаған. Ал мен әкем бар. Бизнесмен. Бақыттысың. Ал мен әкемді көре алмаймын. Айтпақшы, екеміздің тегіміз ұқсайды, я? Сен де, мен де Ернардың баласымыз. Иә. Yeah. Жарайды, шаршап тұрмын. Сен де демал, досым. Алина, енді қандай ән таңдаймыз? Мүмкін махаббат жанын шығар. А жоқ, тұра тұр, одан да ғашықпын да айтайықшы. Алима, саған не болған? Махаббат туралы көп айтып кеттің ғой. Әннің бәрі махаббат емес пе? Енді одан басқа не айтамыз? Саған бір қызық айтайын. Бұл отрядтағы Ермекті білесің ғой? Үнемі сенен көз алмайды. Тегін емес. Оны өзінде сезгем. Шынымды айтсаң, Ермектен гөрі Ерназ ұнайды. Білімді, тәртіпті. Оқымысты кітаптан басқа ештеңені жақсы көрмейді. Есіңде болсын. Жарайды, одан да ән айтайықшы. Қара, мынау бар. Мынау бөлі ән бар. Я соны айтайық. Алло, балам, құлыным. Қалың қалай? Лагер ұнап жатыр ма? Түу, мам, менде бәрі жақсы. Өзіңіз қалайсыз? Сізді сағынып кеттім. Жарығым менің. Айтпақшы, мам, мен жаңа дос таптым. Есімі Ермек. Жарайсың, құлыным. Білесіз бе? Ол өте жақсы бала. Тіпті тегімізде ұқсайды. Оны да менің де әкелеріміз аты Ернар екен. Мам, алло, мам. Ау, балам, тыңдап тұрым. Мен сізге кейін хабарласам, жарай ма? Бетіңізден сүйдім. Жарайды, балам, мен де сүйдім. 13 жыл бойы ұмытуға тырысып ем. Ермек, кімге қарап тұрсың? А, жай, ағашын жапырақтан санап тұрмын. Қай ағашын? Анау алсақ көрдің бе? Әй, оқымысты, әкел бер, біз ойнаймыз. Сен кімсің, жайына жүр. Не болып қалды, бірдеңе дедің бе? Мен саған досыма тешкен соны осылай болады. Апайға айтам. Апай түгіл, атаны айт, маған бәрібір. Досым, ешкімге сені жіберме, сен қорқақ емессің, ұқтың ба? Балалар, жақында лагерь ханзадасы мен ханшайымы байқауы болады. Біздің топтан бір қыз және де бір ұл қатысу керек. Қалай ойлайсыздар, кім қатысады? Алима қатысын, Алима! Жақсы, қыздардан Алима қатысады, ал ұлдардан? Ханшайымдар, Ернар, Ернар, Ернар! Менің түсінуім бойынша қыздардан Алима қатысады, ал ұлдардан Ерназ қатысады. Солай ма? Иә! Yeah. Ешкім қарсы емес па? Иә! Yeah. Онда бүгінгі күннен бастап дайындықты бастаймыз. Алға! Ермек, сен іздеп жүрсем, мұнда екенсің ғой, не істеп тұрсың? Ерназ, сен үшін қуаныштымын, ханшайымын әдемі екен. Саған не болған? Жай, үйді сағындым. Неге алдайсың? Одан да Алиманы жақсы көрем десеңші, қызғанып қалдың ба? Сөйлемесең сөйлеме, мен бәрін түсіндім, мен кеттім. Thank you.
қорқыныштық па? Апай, мен ойландым. Ханзадаға Ермек лайық. Менің қатысым келмейді. Өтінем, Алима мен Ермек керемет жарасады. Мен оларға көмектесуге дайынмын. Өз айтуға шамасы жетпеді ме? Ол іштене білмейді. Апай, солай болсыншы. Жақсы, дегенім болсын. Рахмет, енді дұрыс болды. Қазақстан кино өнеріндегі жас буын. Жалғызым менің. Сен менің өміріме қуаныш әкелдің. 13 жыл бұрын сендей бақыттың қалай ғана бас тартқым келді екен. Ал қазір сенсіз бір секунд өмір сүре алмаймын. Әттен. Ернардың түсінбегені қиын болды. Баламай. Сені тірі жетім қалдырғанын қалай түсіндіремін? Түсіндіре алмаймын. Балалар, сіздерге ойын шартын түсіндірейін. Қолдарыңыздағы қағаздар жай ғана қағаз емес. Ол карта. Осы карта бойынша сіздер жасырылған түрлі түсті қарындаштарды табуларыңыз керек. Қай топ көп қарындаш табады, сол топ жеңімпаз атанады. Дайынсыздар ма? Иә! Yeah. Бір, екі, үш! Ханзада қылған рахмет. Досым, саған не болған? Одан аман сен орындап тастай. Қазір, қазір, қазір. Америка, не болды? Қарындас таптым. Ой, жарайсың. Қазір, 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 қазір. Міне таптым. О! Жүр. Тағы қарындас іздеп көрейін. Ай! Ерназ жүрсі. Ермек, бара берші, жүр алмаймын. Жарайды, онда мен кеттім, я. Аяғым. Ай! Аяғым. Жүр, досым. Мен сені дәрігерге апарамын. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш. Бір, екі, үш. Ермек, қолында қатты қыспашы. Еркін, асықпа. Бір, екі, үш, төрт. Мәс саған, бұл планшеттегі ойыннан да қызық екен. Ермек, таныстыруыңды жаттадың ба? Иә, атым Ермек, ханзадасы дәуірдің. Қайсар мінез, намыс қойман дәуірмін. Жанкер бол көрермен, қолдаңыздар, жеткізбейтін үдей соққан дауылмын. Жақсы, тек ұмыт қалма. Бақ, шіркін, ақын екенді неге білмегем? Енді мен ханзадамын ғой. Ханшайым, сіз маған ұнайсыз. Туф, қойш адамды ұялтпай, мен қазір келем. Туым, мынаға не болған? Телефон неге ескі? Ананың сыйлығы, мен үшін қымбат. Беш? Батарейкасы тозған, пернесі ескірген. Ерназ, мынаны алшы, бұл мен сыйлығым. Жоға, керек емес, осы да жетеді. Менде екі телефон. Нау артық, тіпті, не істерімді білмей жүрген. Мә, алшы, айтпесе ренжейм. Рас па? Рахмет, ерекше сыйлық екен. Енді, сен мен досымсың ғой. Жігіттер, не істеп тұрмыз? Ертең жарыс қой, дайындалайық. Бір, екі, үш, сонымен 5-ші отрядтың ханзадасы мен ханшайымын ортаға шақырайық. Ермек пен Алима. Ермек!
Атым Ермек, ханзадасы дәуірдін. Қайсар мінез, намыс қойман тәуірмін. Жанкер бол көрермен, қолданыздар жеткізбейтін үдей соққан дауылмын. Биылғы лагер ханзадасым мен ханшайымы Ермек пен Алима, қошеметтеріңіз! Ернас, осында екенсің ғой? Қайда жиналдың? Ертең үйге қайтам, бір апталық демалысым бітті. Қалайша? Жоқ, олай болмайды. Мен сені жібермеймін. Демалысым бітті ғой. Несі бар бітсе, создырамыз, жүр кеттік. Қайда? Директорға. Кіріңіз. Апай, сәлеметсіз бе? Сізге бір өтінішім бар еді. Е, қандай? Менің досым ертең кетеді екен. Осында тағы қалсыншы. Қалуға болмайды, мұнда бар жазылған. Уақытын созайықшы. Созылмайды. Бәрібір қалсыншы, менің әкем ақшасын төлейді. Болмайды. Апай. Жоқ деген соң жоқ. Апай, өтінем сізден. Досыңның аты кім? Ерназ. Алло, сәлеметсіз ба? Ерназдың анасы ма? Бұл лагерь директоры. Ертең келіңізші, өте маңызды. Жақсы, сау болыңыз. Келдің ба, қалың қалай? Қалайсың. Оқ болдың ба? Қазір кішкене күтетір. Бүгінгі күні ауыр болды. Клиенттің талабын орында болмаймыз. Айтпа, өздері ақша берген құрлы әбден мазан алып бітті. Алло, балам, қалың қалай? Демалысың бітті ме? Біткен жоқ, мам. Досым лагерден кеткелі жатыр. Алып қалайықшы. Ақшасын төлесе, осында қалдырады екен. Қызықсың. Одан басқа жұмыс жоқ па? Біресе ақшаң таусылады, біресе досың кетеді, кетсе кете берсін. Мама, Ерназ лагерде қалмаса, мен де қалмаймын. Ермек, ерікпеші, біреудің баласына төлейтін ақшам жоқ. Жалғыз бала деп еркелеткен сен, қараш тілді алмайды. Не деп жатыр? Досы ауылға кеткелі жатыр екен, соған ақша төлеп алып қалыңдар дейді. Ой, сенде не болды сонша? Жоқ жерден тарылып. Алло, балам, жылама, мен барам. Директор қайда шығып кетті? Кәмшат, көп сөйлемеші. Жалғыз ұлдың айтқаны мен үшін заң. Басымды қатырмаш, сосын хабарласам. Ернар? Мағызым, сен бісің? Мен шен қанша іздедім, сенсің ба? Я мен. 13 жыл бұрын тағдыры тасталқан болған. Үйленем деген сөзіңе сенген аңқау Назым. Мен сені ұзақ іздедім, Назым. Жастық шақта жіберген қатем үшін тағдыры мені даяған жоқ. Үйім өртенді. Атамам өмірден кетті. Сырқаттандым. Бәлкім сенің көз жасың болар. Бірақ шынымды айтайын,
Назым, мен сені осы күнге дейін ұмытқан емеспін. Ернар, не айтсаң да кеш, ақталып қайтесің. Саған деген өкпеленішті жуып шаятын бірақ нәрсе бар. Ол балам, сенің де балам, Ерназ. Ерназ? Менің балам ба? Сен сол кезде түсік жасатқан жоқ па едің? Жоқ. Екінші рет қателесуге қорықтым. Сол кезде өкінішім болған балам, қазір менің қуанышым. Енді сол үшін өмір сүрем. Мен сонда өз балама келдім. Ермегімнің бауыры ма? Мүмкін емес. Әкем осында, көресің. Тағы бір апта демаласың. Ауылға барып не істейсің? Ермек, мүмкін керек емес, бәрібір ештеңе өзгермейді. Көп сөйлемеші, қаласың дедің ба, қаласың. Қалайсыз? Сіз жылағансыз ба? Жоқ балам, бәрі жақсы. Әке, сізге не болған? Бір өрісті ма? Жоқ құлыным. Иә, енді не істейміз? Айтпақшы, бұл менің досым Ерназ, танысып қойыңыз. Балам, бұл сенің досың ғана емес. Туған бауырың. Немене? Кейін бәрін өзім түсіндірем. Келе ғой. Бара ғой балам, сенің әкең. Кешір балам, мен сенің өмірде бар екеніңді де білген жоқпын. Кешір көкем, енді ешқашан тастамаймын. Уәде беремін.